Аллаһтың бұйрығына бой сұну. Жо-жоқ, Раббыңның атымен ант етейін. Олар араларында туындаған дау-дамайды оңтайлы шешу үшін сенің билігіңе жүгініп, әр айтқан үкіміңе іштей наразы болмастан, саған толықтай бойсынбайынша иман еткен болып саналмайды. Ниса сүресі, 65-ші аят. Пайғамбар оларға, мүміндерге, қатысты үкім беру үшін Аллахқа және елшісіне, яғни Құран мен сүннетке жүгінуге шақырғанда, шынайы мүміндердің айтқаны әміріңе құлдық деу болды. Міне солар нағыз жетістікке жеткендер. Нұр сүресі, 51-ші аят. Әбу Хурайра, Алла оған разы болсын. Құранның көктегі мен жердегілердің барлығы жалғыз Аллаһқа тиесілі. Іштеріңе бүккен ойларыңды, ниеттеріңді жария етсеңдер де, жасырып қалсаңдар да, Аллаһ тағала сендерді ойларың мен пиғылдарыңа қарай жауапқа тартады. Содан соң қалағанын кешіреді, қалағанын азаптайды. Расында Аллаһтың құдіреті барлық нәрсеге толық жетет деген аяты түскенде, бұл пәрмен Аллаһ елшісінің саллаллаху алейхи уәссәлләм сахабаларына өте ауыр тиді. Сөйтіп олар Расулаллахқа саллаллаху алейхи уәссәлләм келіп, алдында тізе бүгіп отырып, «Уа, Аллаһтың елшісі, бұған дейін бізге намаз, жихад, ораза, садақа беру секілді шамамыз келетін амалдар міндеттелген еді. Ал енді сізге түсірілген, тіпті іштеріңе бүккен ойларың үшін де жауапқа тартыласыңдар» деген мағынадағы мына аятқа амал етуге әл дәрменіміз жетпейді деп мұңдарын шақты. Сонда Расулаллах саллаллаху алейхи уәссәлләм оларға, сендер сонда өздеріңнен бұрынғы кітап иелері яһудилер мен христиандар секілді естідік, бірақ бойсынудан бас тарттық демекшісіңдер ме? Сендер керісінше естідік және бойсындық. Уа, Раббымыз, бізді жарылқап кешіре көр. Соңында бір өзіңе қайтамыз деп айтыңдар, деді. Сахабалар осы аятты оқып, шынайы ықласпен бойсынғанда Аллаһ тағала бірден пайғамбар мен мүміндер оған Раббысы тарапынан түсірілгенге иман келтірді. Олардың барлығы Аллаһқа, періштелеріне, кітаптарына және елшілеріне иман келтірді. Мүміндер былай деді. Оның елшілерін бір-бірінен бөліп жармаймыз. Естідік және бой ұсындық. Уа, Раббымыз, бізді жарылқап кешіре көр. Соңында бір өзіңе қайтамыз деген аятты түсірді. Сахабалар бұл пәрменге шынайы түрде бойсынған соң, Аллаһ тағала алғашқы аяттың үкімін жойып, Аллаһ ешбір жанға шамасы келмейтін міндет жүктемейді. Әрбір жанның істеген жақсылығы өзіне, істеген жамандығы да өзіне. Мүміндер, уа, Раббымыз, егер ұмытып, немесе жаңылысып күнәға батсақ, бізді жауапқа тарта көрме деп жалбарынғанда, Аллаһ тағала әрине деді. Уа, Раббымыз, бізге бұрынғыларға жүктегеніңдей ауыртпалық арта көрме дегенде, Аллаһ тағала әрине деді. Уа, Раббымыз, бізге шамамыздан тыс міндет жүктей көрме дегенде, Аллаһ тағала әрине деді. Бізді жарылқап кешіре көр. Бізді шексіз мейіріміңе бөлей көр. Сен біздің жалғыз иеміссің. Кәпір қауымына қарсы бізге жәрдем ет дегенде, Аллаһ тағала әрине деп, мүмін құлдарының бар ықыласымен айтқан дұға тілектерін қабыл алды деген. Мүслим, Иман, 199.